Үлкенге құрмет. Бүгін солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің өкілдері Виктор Клочков пен Надежда Клочкованың үйіне барды. Мұнда мамандар зейнеткерлердің ауласын қардан тазартты, баспана үшін жуып шайды. Шарапаты мол іс-шара жайлы келесі бейне материалда. Мағжан Жұмабаев көшесі бойында орналасқан 17-ші үйдің алдында қызу жұмыс жүріп жатыр. Мұнда әскерге емгеген бір топ ер адам маңайды қардан тазалауда. Олар қылмыстық атқару жүйесі департаментінің өкілдері. Мамандардың ісіне баспананың иесі Виктор Клочков қарап тұр. Үйдің ішінде де қарбалас. Баспананы аталған департаменттің қыз келіншектері мұнтаздай етіп тазартуда. Азаматшылардың бірі ыдыс жуып жатса, екіншісі еденді, үшіншісі шаң сүртуде. Надежда Клочкова жастардың келгеніне дән риза. Себебі 87 жастағы нәзік жандыға үй жинау қиын екен. Отағасы да шаруаға араласа алмайды. Қарт былтыр инсульт алып, жарты денесі жансызданып қалыпты. Бүгін үйімнің іші адамға толды. Барлығы көмектесіп жатыр. Жастарға алғысымыз шексіз. Қартайғандықтан мұндай шаруаны бізге істеу қиын. Қария соғыс кезінде концлагерде тұтқында болыпты. Ал зайыбы тылда жұмыс істеген. Екеуі де Белоруссияда туылған. 60-шы жылдары Петропавлға қоныс аударған көрінеді. Қаламызда қарттардың жақындары жоқ. Туған туыстары алыста тұрады. Мұны жақсы білетін қылмыстық атқару жүйесі департамент өкілдері қарияларға арқашан көмек кесуге, әр мерекеде құттықтауға тырысады екен. Бұндай іс-шара қылмыс атқару жүйесі департаментінің қызметкерлерімен тұрақты түрде өткізіледі. Және де биыл волонтерлардың жылы болып тағайындалғасын, осы іс-шараға атсалысқымыз келеді. Негізгі мақсат ол жас қызметкерлерді отансүйгіштік, патриоттық рухында тәрбиелеу болып табылады. Сондықтан осындай шараға көбінесе жас қызметкерлерді атсалыстыруға тырысамыз. Айта кетейік, алдағы уақытта солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің өкілдері балалар үйіне де көмек қолын созбақ ниетте. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.